Қарағанды облысында еліміздің парламент сенаты депутаттарын сайлау науқанына дайындық қызу жүруде. Қазан айының бірінде өтетін саяси ауқымды шараға облысы бойынша үш үміткер тіркелді. Олар жоғарғы білікті инженер-құрылысшы, аймақтық мәслихатта іскерлігімен танылған Сергей Ершов, медицина саласында табысты еңбек сіңіріп келе жатқан дәрігер Дмитрий Чернов және кәсіпкер Николай Распопов. Сенімді өкілдердің айтуынша, олар облыстағы аудан мен шағын қаласы бар барлығы 18 елді мекенді аралап, жергілікті сайлаушылармен жеке-жеке жүздесуде. Кандидаттар қазір үгіт жұмысына пәрменді қатысып жүргізіп жатыр. Ол үшін барлық жағдайлар жасалған. Біріншіден республикалық бюджет бойынша осы сайлауды өткізуге үгіт мәслихат жұмысын жүргізуге 4 миллион 165 мың ақша бөлінген. Оның ішінде орталық сайлау комиссиясы бекітілген нормативтер бар. Сондықтан да осы 4 миллион 165 мың кандидаттар өздері уақытында пайдаланып, соның барлығын жоғары дәрежеде пәрменді түрде өткізу керек.